Президенттің сын ескертпесі Самұрық-Қазынаның жұмыс істеу тәсілін де өзгертіп жіберді. Тіпті қор басшысы Алмас Адам Сәтқалиевте халық алдында ашық есеп беруге бекініп отыр. Оған қоса бизнеске кедергі келтірмейміз, жемқорлықты да атымен жоямыз деген уәдесін үйіп төгуде. Қызметіне жаңа көзқараспен қарауға талпынған ол, аяқ асты ұлттық байлықты қазақстандықтарға теңдей бөлу керек деген ойында ашық білдіруде. Сонымен қордағылар жылдар бойы қатқан сеңді қалай қозғамақ, оларға қарай сүгірбай айтуға әзір әріптесім шетелдік ақылмандарға қанша қаржы жұмсалғанын анықтап та, арай кеш қайырлы болсын, ұлттық холдингті реформа жасау үшін тағы да өзге елдің білгіштеріне сүйенейін деп отырған жоқ па? Кешір Қайырбек қор басшылығы олардан қайыр жоқ екенін енді түсінген сияқты көмекті қазақтың кеңесшілерінен сұрап отырды. Кеңес құрды. Басқаның пікірі болса, ұсыныс кезет поштасына жіберуді өтініпті. Оны да ескермек. Қысқасы, Самұрық басшысы Сәтқалиев қорды сақтап қалудың амал әрекетіне көшті. Тіпті көбімізге майдай жағатын мақсаттары да бар. Мәселен, ұлт байлығын халыққа үлестіріп беруді көздеп отыр. Яғни, қор активтеріне сіз бен біз елге ете аламыз. Есеп берумен басқару тетіктері басқаша болады. Мұнай, газ, көмір тасымалдаумен ұқсату, электр қуатын өндіру, телекоммуникациялар және басқа да салалардағы қатынастарды жаңалауға бет аламыз. Сатып алулар жүйесін түбегейлі өзгертіп, отандық тауар өндірушілермен шағын және орта бизнесті қолдау механизмдерін күшейтеміз. Бірлесіп жасалған реформалау бағдарламасы бекітілсе, оны іске асырып, қатаң орындауға бар күшімді саламын. Бәріміз білеміз, осы уақытқа дейін Самұрық-Қазына шетелік мамандарға бас иіп отырды. Келді, кетті, кеңесшілердің қалтасына қыруар қаржы салып берді. Мәселен, 2015 жылы топ менеджерлерге құр жалақысы үшін қазынадан 16 миллиард теңге жұмсады. Бірақ одан күніміз батыстан шығып, шығыстан бата қойған жоқ. Яғни, іліп алар нәтиже көрінбеді. 2019-2020 аралығын алатын болсақ, 112 миллиард теңге тек қана басшыларға төленген екен. 2019-2020 арасында. Ол әркезде әрғалай. Енді ол жағы тағы да жаңағы бізде жалпы айтып өту керек. Шетелден шыныменен мамандар шақырылып, оны да біздің мемлекет басшысы айтты ғой. Соларға көп ақша төленеді. Ол кезінде біз, мен мысалы соны көтергенім, қатысып жүргенде жаңағы есептеріне қатысқанда Самұрықтың өзінің басында мысалы банк жүйесінде істеген адамдар шеттен келген. Олар сосын жаңағы мұнай саласында директорлар кеңесіне кіргені туралы мәліметтер айтылды. Олай жасалған кезде де мысалы қалай ол банк саласында істеген адам мұнай саласындағы үлкен бір біздің стратегиялық компанияға жол көрсете алады деген мағынада. Жалпы қордың басына кімдер келіп, кімдер кетпеді? Әр жылдар Самұрықта Тимур Күлібаев, Өмірзақ Шөкеев, Ахметжан Есімов, Сауат Мыңбаев, Қайрат Келімбетовтер басқарды. Самұрық-Қазына мемлекеттік активтерді басқаратын жалғыз ұлттық холдинг, оның құрылтайшысы да иесі де үкімет. Қор құрамына Қазмұнайгаз, Қазақстан темір жолы, Кигок, Қазатомпром сияқты 21 басқарушы холдингпен бірге олардың 279 еншілес ұйымы кіреді. Онда 280 мыңға жуық қызметкер жұмыс істейді. Бұған шетелдердегі өкілдіктерді тағы қосыңыз. Міне осындай ауқымдағы ұлттық компанияларға мемлекет мол ақша бөліп отыр. Алайда қазынаға қайтарымы көңіл көншітпейді. Қолға алған жобалары орта жолда қала береді. Тіпті қорға қарасты Бәйтерек, Қазагроның талай қылмыстық ісі әшкере болса да соңы сотпен аяқталған емес. Бірақ президент бар жайтты ескере келе Самұрық басшылығына бір ай уақыт берді. Сол аралықта ұлттық компания не бүк, не шік болады, Қайырбек. Ярай, түсінікті. Сол бір ай уақыт ішінде тағы қандай әрекеттер жасау керек? Самұрық-Қазына басшылары бұған дейін қандай қателіктер жіберді? Штат санын 50%-ға дейін қысқартылғанына не өзгереді? Осы тақырыпты біз студия қонағымен бірге талқылаймыз. Экономист Қайырбек Арыстанбеков бүгін біздің студияда. Қайырбек мырза, армысыз, сізді біздің студияда көргеніме қуаныштымын. Әуелі уақыт тауып сұхбат беруге келіскеніңізге алғыс айтамын. Отырыңыз, төрлетіңіз. Сонымен күндің басты жаңалықтарының бірі ол Самұрық-Қазына ұлттық әл-ауқат қорының штаттарының саны 50%-ға қысқаратыны. Бұл енді реформалауға бет алған басшылықтың алғашқы қадамдары десек те болады. Бұны қалай бағалайсыз? Қаншалықты дұрыс болды? Дұрыс бағалаймыз, бірақ мынандай мән-жайды ескеру керек. Көзделген штат бойынша 20% вакансия болуы мүмкін. Яғни қысқарту деген сөз ол тек қана адамды қысқарту емес, штатты қысқарту деген бар. Сондықтан осыны ескеру керек. Мен енді болжам ретінде айтып отырмын. Әдеттегідей мемлекеттік органдарда осындай болады.
10% штат пен болады да, бірақ орны бос болады, вакансия. Оны қысқартқанда, ана штатты қысқартады. Бұл бір. Екіншіден соңғы мына бұқаралық ақпарат көздерінде мына осы ұлттық қордың мына әл-ауқат жақсарту және Самұрық қазынаның халыққа бөліп беру деген популизмдер көбейіп кетті. Не акцияларын беру керек деді, дивидендтер. Неше бұл популизм? Неге түсіндіремін неге? Самұрық қазына пайда болмай тұрғанда бізде бұл 2008-2009 жылдары әлемдік дағдарыс кезінде өмірге келді осы ұйым. Сол кезде бізде Қазақстанда экономикалық өсу қарқыны 7-9% болды. Самұрық қазына пайда болғаннан кейін, дағдарыс аяқталғаннан кейін біз 3-4%-ден аса алмай отырдық. Түсіп кетті. Түсіп кетті. Бұл 10 жыл бойы келатыр. 5 жыл емес, 6 жыл емес, 10 жылдан асып кетті. Біз қаншама немізді жоғалтып отыр, ықтимал қосымша ішкі жалпы өнімді алатын едік. Демек, айтпағы мынаған келіп саяды. Осы Самұрық қазына реформалаудың алдында президент әкімшілігі, үкімет, сосын Самұрық қазына, сосын мүмкін сарапшыларды тартып, экономикада қандай үлес салмақ кезінде ішкі жалпы өнім шапшаңдайды. Қандай үлес салмақ кезінде керісінше тежеледі ішкі жалпы өнім даму қарқыны. Міне, осыған жауап бізде әлі жоқ. Ол жауап жоқ түгіл, сұрақ қойылған жоқ, әлі күн тәртібінде жоқ біз. Сондықтан жа басшылардың жа мәлімдемелерін мен түсінбеймін. Алдымен осындай мына макроэкономикалық тұрғыда стратегиялық мемлекеттік саясат деңгейінде осыны айқындалмай тұр осы мәселе. Міне, мәселе сонда болып тұр. Бұл нағыз былайша айтқанда қуырдақтың көкесі осында жатыр. Егер біз қазір жаппай жайлы жекешелендірдік, мысалы, ал жаңағы жеке сектор оны орнын толтыра алмаса, онда мемлекеттің сүрінуі болады, сосын нарықтың сүрінуі болады. Провал государства, провал рынка деген болады. Сол. Екіншіден енді қазіргі соңғы деректер бойынша Самұрық қазына Қазақстанның 320-дан астам өнеркәсіп салалары мен секцияларында жұмыс істеп жатыр. Демек, бұл жеке секторды ығыстырып, өзі монополия отырып алған ғой мінекей. Сондықтан бұл да бұл өзекті мәселе. Сондықтан менің айтпағым былай да, осы ішкі нарықта жеке сектор орнын толтыра алатын өнеркәсіп салаларын осыны айқындау керек. Бұл да бұл екінші бағыт, айтқанда бұл басымдық бағыт. Мінекей, сондықтан осындай жағдай, сосын үшінші өте үкімет деңгейінде шешілетін мәселе, бізде мына алдында мемлекеттік жоспарлау жүйесі аясында мемлекеттік сосын салалық бағдарламалар болды. Мына кәсіпкерлік дамыту, шағын орта бизнестің үлес салмағын 30%-ға жеткіземіз, 40%-ға жеткіземіз, 50%-ға жеткіземіз деген стратегиялық мақсаттар болды. Өзіңіз халық біледі, біздің көрермендер біледі. Соның бәрі көбісі жүзеге аспай жатыр. Неге? Бұл жерде үкімет тактикалық және стратегиялық қате жіберді деп ойлаймын. Осы орта шағын бизнесті дамыту, үлес салмағын ұлғайту саясатын жүргізген кезінде бір уақытта Самұрық қазынаның аясын қысқарту керек еді. Өкінішке орай соңғы 5 жылда, 7 жылда мұндай стратегия жасалмады. Орындалмады, тіпті күн тәртібіне қойылмады, білдім. Міне, ең бас себеп неге бізде орта шағын бизнес неге дамымайды? Міне, осында жатыр. Мемлекет айтады, орта шағын бизнес дамытам дейді да, мұн жақтан 320 секторда Самұрық қазынамен ұстап отырды. Былайша айтқанда, қаптың аузын жауып байлап тастаған ғой мінекей. Шағын орта бизнес қайдан дамиды? Мінекей, мәселе сонда жатыр. Енді осы тұрғыда енді бұл төртінші бағыт, жаңағы үшіншіден туындайды. Жаңағы Самұрық қазының басшылығы қалай айту керек? Мына ұлттық бағдарламалар, жобалар қабылданды ғой. Оның ішінде біреуі неге бағытталған? Орта шағын бизнесті дамытуға. Мына экономика министрлігі өзі жетекшілік етеді. Сол ұлттық жобадағы көрсетілген стратегиялық мақсаттар бар ғой, міндеттер. Соның міндеттерімен жаңағы стратегиялық қойған мақсаттары осы Самұрық қазынаны реформалаудың этаптарымен бұның іс-шараларымен сәйкестендіру керек. Бұл да айтылмай жатыр. Бұл да айтылмай жатыр. Мен айтпағым былай, яғни бізде мына қалай деймін, экономикалық саясатта мына кванттық физиканың тәртіптері бұзылған, орындалмай жатыр. Мына кванттық физиканың керемет тәртібі бар. Егер біз бытыраңқылықты жүйеге айналдыру үшін дейді, бытыраңқылықтың элементтері бар ғой, бөлшектері бар,
alfa bölçektері солар бір бағытта жылжу керек дейді квант физикасы айтады. А бізде қай бағытта жылжып жатыр? Самұрық бұлай айтады, үкімет бұлай айтады. Орта шағын бизнес бұлай кетіп барады. Бытыраңқылық та, бытыраңқылық болса біз қойға мақсатқа жете алмаймыз. Жүйе жоқ. Жүйе жоқ, жүйелендіру керек. Кванттық физика моделін енгізу керек бұл саласы. Осы қателіктердің орнын толтыра аламыз ба? Қалай жасау керек реформаны? Ары қарай. Енді біздің ойымыз бар, ұсыныстарымыз бар. Егер басшылық бізге шығып атса, біз көмектесеміз. Бір-екеуін ұсыныс айта аласың, не ұсынып отыр? Біріншіден, менің ойым, үкімет пен Самұрық-Қазының басшылығы бірлесіп, сонымен қатар Самұрық-Қазының экономикада үлес салмағы бар ғой. Өткенде президент 60% деді. Сосын бюджетін қарау керек, сосын шығыс жағы бар, шығындар бар, бюджеттің шығыс жағы. Мына халықаралық тәжірибеге зейін салғанда ең басты принцип бұл шығындар екен. Расходы дейді жағы. Самұрық-Қазын шығындары, тағы да басқа. Мына әлемдік 150 мемлекетті зерттегенде осы мемлекеттің қатысуымен құрылған кәсіпорындардың шығындары, сосын мемлекеттік бюджеттің шығындары үкіметтің кеңейтілген шығындары деп аталады. Немесе кеңейтілген үкіметтің шығындары деп аталады. Осындай ұғым бар. Бұл ұғым бізде әлі бюджеттік кодексте жоқ әлі. Көзделмеген мүлдем. Осы шығын ішкі жалпы өнім пайызына 50-60 болса, шаққанда ішкі жалпы өнімге, экономикалық өсу 5%-ді еш уақыт аспайды екен. Міне мәселе қайтып жатыр. Сондықтан осындай параметрді айқындап, дәліз дейді ғой, коридор. Егер біз 30-40%-дық шығындарды осындай сәйкеске келтіріп алсақ, даңғыл, нағыз, дәлізді. Сосын жүре беру болады. Енді жалпы осы жауап тастау деген пікірмен келісесіз бе? Нарықтық жүйеге көшіп, демонополизация саясатын ұстанып, мемлекет реттеуін барынша азайту керек дейді сарапшылар. Жоқ, жауап тастау дегеннен гөрі мен ойларым реформалау. Менің ұсынысым мысалы, әрине жаңа 320 сектор мен өнеркәсіп салалары бар ғой, соны азайту керек. Ең құрманды мысалы 70-60% азайту болады. Жалпы нарықтағы үлесін азайту керек. Бірақ манағы ұлттық жоба бар ғой, кәсіпкерлік бар, соған ұштастыру керек. Сол ұштаспай жатыр. Екіншіден бұл жерде мынаны ескеру керек. Осы Самұрық-Қазына пайда болмай тұрғанда бізде мына КЕГОК энергетика министрлігі, Қазақтелеком ақпарат байланыс министрлігі, иә, профильдік. Сосын Қазақтелеком айттық, сосын не? Теміржол. Индустрия инфрақұрылым дамыту министрлігі. Салалық министрлер бар да, профильдік дейді. Соларға беру керек. Жеке-жеке. Сол кезде жауапкершілік көбейеді, коррупция азаяды. Сосын Самұрық-Қазының ең басты үлкен мәселесі бұл сыбайлас жемқорлыққа байланысты. Мына стандарттар бар да, қандай кәсіпкерлер мемлекеттік сатып алуына қатыса алады. Тізімі бар өздерінің тізімі. Соған қатысу өте қиын болып кетті. Соны не істеу керек? Осыны түбегейлі реформалау керек. Өйткені мысалы айтады, 10 жыл стажың болу керек рынокта, мынандай жаңағы нелерің болу керек, талап қояды да, кәсіпорындар қатыса алмайды жаңағы тендерларға сатып алуға. Самұрық-Қазының. Ал егер ондай үлкен күрделі талап қойса, онда жеке сектор қайдан дамиды. Сондықтан осындай нелерді. Ең соңғысыңыз. Қысқа нұсқа уақыт шектеуі. Самұрық-Қазының экономикалық саясатын, мемлекеттің төлем баланс деген бар. Есеп жоқ, бухгалтерлік. Сол бойынша бізде 4 бағыт бойынша валюталық жыртықтар бар да. Сол жыртықтарды жамауға бағыттау керек. Түсінікті, рахмет. Әдеттегідей сұхбатыңызға алғыс айтамын. Сізге көп рахмет. Абай жалғастырамыз.